Қасым Жомарт Тоқаев Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясында сөз сөйледі. Қазақстан Біріккен ұлттар ұйымының 2030 жылға дейінгі күн тәртібін қолдайды. Еліміз антиядролық қозғалыстың алдыңғы шебінде Орталық Азияда ядролық қарусыз аймақ құрды. МАГАТЕ-нің төмен байытылған уран банкі Қазақстанда орналасқан халықаралық ядролық сынақтарға қарсы іс-қимыл күні Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының қарары қабылданды. Ядролық қаруға тыйым салу туралы шартта бекітілді деп атап өтті президент. Сондай-ақ Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары конференциясын өткізу Қазақстан ұсынған бастамалардың бірі. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев 1992 жылы ұжымдық көзқарас алаңы ретінде осы жиынды шақыруды ұйғарған. Енді Қасым Жомарт Тоқаевтың ұсынысымен конференция қауіпсіздік пен даму ұйымына айналуы мүмкін. Еліміз Сириядағы дағдарысты шешуге де үлес қосып келеді. Астана процесінің 13 раунды өтіп, таяу шығыс мемлекетінде қауіпсіз аймақтар құрыла бастады. Мамыр айында мен Қазақстанда халықаралық ұйымдардың жаңа ғимаратын аштым. Онда Біріккен ұлттар ұйымының 16 агенттігі бар. Келесі қадам ретінде біз Орталық Азия мен Ауғанстанға көмек беру мандатымен Біріккен ұлттар ұйымының тұрақты даму мақсаттары орталығын осы ғимаратқа орналастыруды ұсынамын. Сондай-ақ президент бірқатар екі жақты кездесу өткізді. Қасым Жомарт Тоқаев пен Грузия президенті Саломе Зурабишвилидің кездесуінде сауда экономикалық, инвестициялық және көлік логистика салаларында өзара іс-қимылды кеңейту қажеттігі айтылды. Қазақстан Грузиямен достық қатынасты дамыту, саяси диалогты тереңдету, экономикалық ынтымақтастықты кеңейтуге зор мән береді. Ақтау және құрық порттарын пайдаланып, екі жақты жүк тасымалын арттыруға мүмкіндік зор. Грузияның инвестициялық және көлік логистикалық жобаларына Қазақстан қомақты капитал құйып келеді. Қасым Жомарт Тоқаев Украина президенті Владимир Зеленскиймен де кездесті. Тараптар бір-бірін өз мемлекеттеріндегі ең жоғарғы лауазымға сайлануларымен құттықтады. Мемлекет басшысы екі елдің тарихи тамырластығын атап өтті. Сондай-ақ Украинамен арадағы саяси және сауда-экономикалық ынтымақтастықты одан әрі дамытуға дайын екенін жеткізді. Ал Иордания королі 2-ші Абдулламен кездесуде тараптар ынтымақтастық мәселелерін талқылап, екі жақты қатынастардың қазіргі жай-күйі мен перспективаларына тоқталды. Түрлі салалар бойынша тиімді әріптестікті одан әрі дамытуға дайын екендіктерін айтты. Қасым Жомарт Тоқаев Иорданиямен арадағы инвестициялық және сауда-экономикалық ынтымақтастықты кеңейтуге әзір екенін жеткізді. Сондай-ақ президент 2-ші Абдаллаға Қазақстанның дінаралық диалогты нығайту бастамаларын үнемі қолдап келе жатқан үшін ризашылығын білдірді. Қасым Жомарт Тоқаев Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерришпен де кездесті. Тараптар халықаралық бірлестіктің 2030 жылға дейінгі тұрақты даму мақсаттарын талқылады. Оларды жүзеге асыруға Қазақстан дайын, өзара іс-қимылдың маңызды бөлігі ретінде бітімгершілік миссиялар аталды. Әлемдік саясаттың өзекті мәселелері де талқыланды. Антонио Гутерриш Алматыда Біріккен ұлттар ұйымының 16 өкілдігін біріктірген ғимараттың ашылғанына алғыс білдірді.